Мына сұрақ бір жағынан күлкілі сұрақ, енді бір жағы бұны енді сұрақ болғаннан кейін өз пікірімізді көрсетіп кету өте дұрыс болғалы тұр. Мұнда енді бізде ғылым білім болған ба деп сұрақ қойды. Халқымызда ғылым білім болмаса бүгінгі күнге жетпес еді. Мысалы, бұрынғылар ғылымды рухани азық ретінде қараған. Мүмкін енді әзіргілер мал табудың жолында ғылым білімді солай баламалап жүрген болу керек. Бірақ жалпы біздің ғылым біліміміз болмаған болса, ана Әбу Насыр әл-Фараби қайда шықты, Махмуд Қашқари бар, Ахмет Ясауи бар, Ибн Сина бар, бала сағымдар бар, осылардың бәрі ғылым. Былайша айтқанда бұлар бір-бір бұл әлемдегі дүние ғылымындағы орны бөлек адамдар шықпас еді дейміз. Енді бұны айтса, бұл түркі ұлттарға ортақ адамдар деп және де былай сұрақ қойып отырғандар бар. Енді біздің өзімізден алатын болсақ, мысалы Өтей Бойтақ, Абай, Шәкәрім, Ақыт, Мәшһүр Жүсіп сияқты адамдардың ғылым білім жөніндегі том-том шығармалары бар. Онда ғылым білімнің болғандығын дәлелдейді бұны. Ал бұны айтсақ, тағы да кейбіреулер бұлардың ғылымға қосқан есесі мұны айтып бересіз бе деп тағы сұрақ қояды. Менше болғанда ғылым жөніндегі ізденістер және олардың айтылып отырған адамзатты ертеңгі болашаққа ынталандырып отырған ғылымға қатысты сөздердің барлығы бұлардың ғылымға қосқан есесі деп білемін. Ал енді жалпы халқымызда ғылым жөнінде қыруар нәрселер бар. Нақтап айтатын болсақ. Мысалы, ірі, былайша айтқанда, еврофолдер болсын, басқадай алдыңғы деңгейдегі елдерімізде отырған елдерде жеті ата араламай қыз алыстау деген жоқ. Біздің халқымыз осында тұрды. Жазба дерекке келетін болсаңыз, 600 жылдың алдында Өтей Бойдақтың шифагерлік баянында жазылған. Ал одан бұрын, неше мың жыл бұрын бұны ортаға қойып, генетикалық ғылым бойынша, қан тазалығы бойынша өзін сақтап қалған. Осы ғылымның өз бір үлкен деңгейде. Екіншісі, халқымызда мылтық дәрісін жасау деген бар. Мысалы, тарихтан бері халқымыз шөптен, жерден кейбір топырақтардан мылтық дәрісін өзі қандай химиялық тәсілдер, физикалық тәсілдердің бәрін қолданып отырып, мылтық дәрілерін жасап, өздерін қорғай алған. Енді осыны әдеттегі бір мылтықты дездің ішіне салатын дәрі дегенімізбенен, оны көлемді айтатын болсақ, атом ядросы үлкен бөлшектердің бірі болып отыр. Сонда бұл ғылым болмаса, біздің халқымыз бұны да жасай алмас еді. Сақар сабын жасайды мысалы халқымыз. Сонда қандай нәрсені қандай нәрсеге қосса тотығады, рексиясады деген нәрсенің бәрін осыдан дала мәдениетінің өзі ғылымдық деңгейде көтеріліп отыр. Анда металдарды қорыту мысалы зергерлік бұйымдар жасап отыр күні бүгінге дейін. Тарихта тіпті алтын адамдарды көріп отырмыз. Біздің халқымыздың шеберлерінің қолынан қалған. Сонда зергерлік бұйымдардың осындай бір бірімен тотығу, бір бірімен сәйкесуі, бір бірімен металдардың байланысы жөніндегі химиялық физикалық нәрселердің бәрін меңгере білген. Ал аспан әлемі туралы қыруар еңбектер бар халқымыздың бүгінгі жеткен. Жеті қабат аспан, жеті қат жердің кейбір сырларын аша білген. 70-ке таяу жұлдыздар менен жұлдыздардың аты бар қазақи жолмен айтылып отырған. Бұның бәрі ғылым болмаса, бұның бәрі бүгінгі жетпес еді. Жалпы фольклорымызда, жалпы этнографиямызда бұның бәрі дәлелденіп келген. Сондықтан біздің халқымыз ежелден ғылыммен айналысқан, өз ұрпағын ғылымға баулуға отырған деп айта аламыз.